Жауын шашын, көктайғақ пен туман. Көктемнің алғаш қайында дәл осындай құбылыстар орын алуы мүмкін. Сонымен қатар синоптиктер Наурыз айында кежерлерде қар жауып бұрқасын болады деп болжауда. Толықырақ әріптесімі Ермек Жаннаның бейне материалында. Не ызғарлы қыс мезгілі аяқталып, шуақты көктемде келіп жетті. Бұл қардың көбесі сөгіліп, жылғалар суға толатын уақыт. Десе де солтүстік қазақстандықтарға ауарайын болжаушылар жеңіл кейіну әлі ерте дейді. Өйткені қардың сызы жылдам кете қоймайды. Мәселен, наурыз айының алғашқы 10 күндігінде 2-3 градус жылы болады. Кежелерде ауа температурасы минус 5 градусқа дейін төмендейді. Ал түнде сынап бағана минус 15-ке дейін жетіп аяз болады. Екінші 10 күндіктің бірінші жартысында ауа температурасы түнде 18-23, кежелерде 28 аязға, күндіз 12-17, кежелерде 7 аязға дейін төмендейді. Одан кейін түнде 0-5, кежелерде 10 аязға дейін, күндіз 0-5 жылы, кежелерде 5 аязға дейін жоғарылайды. Бұл айдың үшінші 10 күндігінде де дәл осындай ауа райы сақталады деп күтілуде. Десе де жерлестеріміз көктемнің оң қабақтантып, күннің жылы болатындығын қалайды. Өйткені наурыз айы мерекеге толы шуақты уақыттың бірі. Бұл айда күн мен түннің теңеліп, барша қазақстандықтар наурыз мейрамын асыға күтеді. Самый прекрасный. Көктем ең керемет мезгіл, ол мерекеге толы. Сондықтан бұл күндерді жақсы көңіл күймен таза ауада өткізгіміз келеді. Хотим прекрасную погоду, чтобы... Наурыз дәл бүгінгідей жылы болса екен деймін. Өйткені мен кішкентай немерелеріммен далаға қыдыруға жиі шығып тұрамын. Сонымен қатар көктемнің алғашқы айында жауын шашының мөлшерден көп түсетіні болжанып отыр. Арты көктайғаққа ұласуы мүмкін. Бұдан бөлек мерекеге толай тұманды болады деп күтілуде. Тарихқа көз жүгіртсек, синоптиктер өңірде ең суық ауа температурасын 1954 жылдың 3-ші наурызында тіркеген. Ол күні сынап бағанасы минус 36 градусқа дейін төмендепті. Ал ең жылы күн 2008 жылдың 30-ші наурызында орын алған. Бұл күні ауа температурасы плюс 14 градус жылылықты көрсетіпті. Айгер Мержанова, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.